Сәлем берем ақсақалыға, ассалаумаға алейкум деп, риза болар жақса тамда, көрсеткенге мол құрмет. Сәлем берем әжепама, есенсіз бе деймін бе, шүкіршілік, е жасаған, ақпатаға баймын мен. Сәлем берем үлкендерге, аман басыз аға деп, таудай болғын, жұрт өрлеген тілек айтар ода көп. Сәлем берем кішілерге саумысын деп бауырым, сәби сөзге түсінерме жымияды сәлінім. Өнібісі бізді стенде асуға шығас білес, адамдармен кездескенде сәлем берем басқымыз. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң, құрметті көкшетаулықтар, ақмолалықтар. Бұл көкше нұры таңдық сазды бағдарламасы, міне, сейсенбі күні 12-ші 90, таңмен таласа оянып сіздермен қайта қауышып отырмыз. Арнамызға қосылып жатқан жандар болса, баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Күндеріңіз сәтті болсын, табысты болсын, берекелі болсын. Үнемі күліп жүріңіздер. Далада саршұнақ сараяз, сондықтан жылы киініп жүріңіздер. Сыртқа шығатын болсаңыздар, енді қазіргі таңда мектеп оқушылары, одан кейін университет студенттері, колледж студенттері онлайн оқып жатыр. Сондықтан далаға шығып қалмаңыздар. Ал үлкен адамдар болса, кездесуге баратын болсаңыздар, жұмысқа белгілі бір жиынға баратын болсаңыздар, міндетті түрде жылы киініп алыңыздар, не бар үйде соның бәрін киіп алыңыздар. Далада аяз болып тұр. Жалпы енді бұл енді арктикалық антициклонның келгеніне де біраз болып қалды. Я міне бір жұмаға жуық Көкшетауда солтүстікте ауа райы суық, бұйырса енді жұмадан немесе бейсенбіден бастап күн жылынатын шығар деп отырмыз. Енді ол да бір Алланың құзырында, жалпы синоптиктер болжай береді. Бірақ енді барлығы сол күні орындалады, сол күні көзіміз толық жетеді. Солай ма, Эльмира? Да, приветствую вас, дорогие телезрители. Надеюсь, что ваш сегодняшний день будет полон ярких красок и только хороших новостей. Пусть в каждом доме царят улыбки, гармония и позитив. В эфире телеканала Кокше, с вами информационно-развлекательная программа Кокше Нуре. И мы очень рады проводить следующий час вместе с вами. Меня зовут Эльмира и мой коллега Нурлан. Мы постараемся вас сегодня развлечь и зарядить на хороший позитивный настрой на целый день. Сегодня вторник, 12 декабря. А это значит, что до Нового года осталось всего чуть-чуть, всего 19 дней. Ну и погода за окном, как уже сказал Нурлан, нам об этом напоминает, о царстве зимы, как долгожданным снегом, так и уже задержавшимися, может быть, надоевшими морозами. Обязательно одевайтесь потеплее, если вы собираетесь куда-то в такую погоду. Ну а если вы хотите передать привет друзьям, коллегам, поздравить кого-то в вашей жизни с праздником или с днем рождения, с каким-то просто хорошим днем или новостями, то вы можете нам позвонить или написать в WhatsApp. Наш номер вы видите на своем экране, а мы обязательно передадим ваши поздравления нашим зрителям. А сейчас я предлагаю насладиться музыкой, которую подготовили для вас наши коллеги. Давайте оставайтесь с нами и не переключайтесь.
Ялтыннан ардақты, күмістен салмақты. Бір алласы бар, екі дүниесі бар, үш жүзі бар, төрт қобыласы бар. Бес парызы бар, алталашы бар, жеті қазынасы, сегіз серісі, тоғыз құмалағы, он шақтылы, он шақты қызы бар. Жігіттер атчалында иқтап қыздары түйенің қамында босанған көшпелі жұрттың көшпелі ұрпағы тағы да бір мәрте. Ассалаумағалейкум деймін, атанмен таласа оянған. Жұртшылықтың бар назары дәл қазір Көкшу нұр отандық сазды бағдарламасына ауып отыр. Ал енді бүгін 12 желтоқсан деп жатырмыз, жалпы тарихта қаншама оқиғалар болған екен, солардың кезекті бір санына тоқталмастан бұрын жалпы енді кеше күні бастағанбыз тәуелсіздік мерекесіне орай әр күні бір өлең деп жалпы осы тәуелсіздік мерекесі 16 желтоқсан күні тойлаймыз. Қазіргі таңда енді жаңа жыл жаңа жыл деп барлығының жарғақ құлағы жастыққа тимей айтып жатыр да тәуелсіздік мерекесі бір тасада көлеңкеде қалып бара жатқан сияқты. Сондықтан бұл мерекені ұмытпауымыз керек, керісінше ұлықтауымыз керек, әсіресе өскелең жас ұрпақтың санасына сіңіруіміз керек. Ол үшін әрбір отбасыда ата әжелеріміз, әке шешелеріміз баршасы отырып баласына түсіндірсе, тәуелсіздіктің қандай жолмен келгенін, осы Атыраудан сонау Ертіске дейін, мынау солтүстік Қазақстан Қызылжырдан бастап сонау Шымкентке дейінгі ұлан қайыр атырапты ұшса құстың қанаты, жүгірсе аңның тұяғы талатын кең даланы қалай алып қалғанын, қаншама бас кеткенін, қаншама қан кеткенін барша ұрпақ білу керек, баршасы оны есінде жадында сақтау керек деп ойлаймын. Енді мына Қалқаман Сарийінің бір керемет өлеңі бар екен, соны оқып беруге рұқсат етіңіздер. Еркіндігім, қасиеттім, қастерлім, өзің барда өзегімде жоқ шер мұң, кеше сенің келбетіңді арманғы боданына бұғауландық басқа елдің, бабалардың басын тігіп бәйгеге аналардың жанарына жас бердің, уа еркіндік қош келдің, өзегімді өрт қораған қоғамда, өз үйіме өзім өгей болам ба, алшан басып жүр алмасам алталаш азаттығым қадырың жоқ оғанда, саған жету қиын болса соншалық сақтап тұру қиынырақ оданда. Алла берген азаттықтың әр сәті аманат қой, маған, саған, оғанда. Саясатқа сермей алмай семсерді, езгі күнге тері қылды меңсемді, желтоқсанда жалын атып жастығым құрсау болған темір қоғам теңселді. Есте даңқы қыршындардың қалдыма, 86 ерлігім бе ен соңғы, уа еркіндік құнын немен өлшенді, уа еркіндік құнын немен өлшенді, сені көксе боздақтарым өлсілді, сенсің менің ең ғажайып өлеңім, ең шуақты, ең шырайлы, ең шерлі, әр таныңды сүйіншілеп тұрайын Құдай берген ғұмырымда өлшеулі. Иә, мына біздің 5 күндік жалған қамшының сабындай ғана ғұмырымызда тәуелсіздіктің қандай жолмен келгенін, қандай тер төккенін, қандай қан кеткенін, қаншама бас кеткенін әрбір өскелең ұрпақ білу керек. Сол қыршын кеткен боздақтарымыздың, ата-бабаларымыздың қаншама әдеби, мәдени сахнада майталмандарымыздың саяси жолына, мәдени майданына, солардың толқынына түсу үшін осы аңыз әпсеналарды, ертегілерді, жалпы қазақтың даласында болған қаншама оқиғалардың барлығын жадымызда сақтауымыз керек, сол арқылы өскелең ұрпаққа жеткізуіміз керек. Иә, мынандай бір парадокс бар, жалпы біз сол алаш қайраткерлерін, сол ел үшін, жер үшін қан төккен адамдарды осылай еске алып, үнемі өлеңге болсын, сөзге тиек етіп отырамыз. Ал ертең біздің ұрпағымыз, бізден кейінгі поколение бізді қалай еске алады деген сияқты әр адамда ой болу керек, мына жерін кішкене қимылдату керек деген сияқты. Енді бүгін 12 желтоқсан, жалпы Ресейде бүгін Конституция күні аталып өтеді екен. Ол Ресейдегі ең маңызды мемлекеттік мерекелердің бірі. Ол мемлекеттің өмір сүруінің, оның заң шығарушы және атқарушы органдары қызметінің негізі болып саналатын құжатқа деген құрметті білдіреді. Конституциядан жоғары құжат жоқ оған Ресей Федерациясының азаматтары да басқа субъектілері бағынады екен.
Ал Қазақстанда бүгін Қазақстан Республикасының кеден органдары қызметкерлерінің күні атап өтіледі. Мереке кеден қызметінің құрылған күніне орай бекітілген. 1991 жылдың 12 желтоқсанында ведомство өз қызметін бастады. Осы жылдар ішінде Қазақстанның кеден органдары ауқымды даму кезеңін бастан өткерді. Соңғы жаңалықтардың бірі электронды кеден жүйесінің енгізілуі. Бұдан бірек веб-декларант жүйесі іске қосылды, сонымен бірге мемлекеттік баж салығын пластикалық картамен төлеу мүмкіндігі пайда болған екен. Ал Швейцарияда ту күні тойланды, ал Мексиканың бүкіл діншілдері Мариям Гваделупа күніне орай Мехико қаласының діни орталығы қақпасының алдына жиналады. Ал араб елдерінде Масаил айының 19-шы күні аталып өтіп, үш бөліктен тұрады: дұға оқу, әкімшілік және әлеуметтік. Иә, осындай бір керемет оқиғалар бар екен. Және де бүгін 1925 жылы кеңестік және ресейлік композитор Владимир Шаинский дүниеге келді. Білесе, Чебурашка мен Крокодил Гена туралы мультфильмдердің музыкасын жазған атақты композитор. Ол мультфильмдерді білмейтін адам кем деген шығар, жалпы бала кезімізде көрдік, талай рет естідік. Және де 1928 жылы қырғыз жазушысы, Қырғыз Республикасы мен Қазақстан Республикасының халық жазушысы Шыңғыс Айтматов дүниеге келді. Осында керемет біздің адамдарымыз, жалпы керемет оқиғалар болған екен. Жалпы осы бүгін 12 желтоқсанда дүниеге келген жақындарыңыз, туған туысқан, ағайын туыс, бауырларыңыз, әнеғі орындастарыңыз, жоғары жолдастарыңыз болса, және экранның әр жағында отырған тұрақты теле көрермен туған күндеріңіз бүгінгі күнгімен сәйкес келсе, баршаңызды осы туған күндеріңізбен құттықтаймыз. Ал егерде біреуге тілек жолдағыларыңыз келсе, бар болған экран бетіндегі нөмірлерге жазыңыздар. WhatsApp желісі де жұмыс жасайды, біз үнемі байланыстамыз. Да, Нурлан много сегодня говорил про День независимости. Действительно, это очень важный праздник для Казахстана, в том числе День независимости. И вообще независимость — это то, например, благодаря чему мы можем как страна участвовать, например, в Организации Объединенных Наций, иметь свой собственный голос. И 12 декабря — это вот непростой день в системе международных дней ООН, отмечается Международный день нейтралитета. Он был учрежден Генеральной Ассамблеей ООН в феврале 2017 года и впервые отмечался в декабре в том же году, то есть ему в этом году всего лишь 5 лет, но это такой тоже хороший день. В целом нейтралитет под этим термином подразумевается отказ от участия в военных блоках и неучастие в войне. И в целом страны, соблюдающие нейтралитет, оказывают положительное влияние на сохранение мира во всем мире. То есть, ну и Казахстан тоже, получается, как поддерживает этот праздник тем, что в Генеральной Ассамблее ООН его утвердили с помощью резолюции. Вот такой вот интересный факт про сегодняшний день. А если вы только недавно подключились к нашему эфиру, добро пожаловать и доброе утро! Каждый начинает свой день по-разному, например, из-за погодных условий. Как уже сказал Нурлан, многие учащиеся и даже некоторые работники сегодня остаются дома на дистанционном обучении и работают из дома. Но если вам все-таки нужно куда-то добраться этим утром, то не забывайте одеться потеплее, во-первых, а еще планировать, чтобы не опоздать. То есть следить за доступом общественного транспорта, выходить пораньше, чтобы вы успели добраться, или прогреть машину заранее. Байпақтарыңызбен гамаждарыңыз үнемі дайын тұрсын, себебі на қатамырғыз кез келген уақытта кез келген адамды ауыртып жеру мүмкін. Өсік шалып қалуларыңыз мүмкін. Енді Құдай сақтасын, ауырғанша ауырмайтын жол ізде дейді ғой қазақ. Енді әріптестеріміздің дайындаған керемет айдарлары бар екен. Кезекті тарих туралы, жалпы оқиғалар туралы, солардың кезекті бір санына ауысса, құрметті телегермен арнамыздан алыстамаңыздар, қабыл алыңыздар. В 1917 году в рамках второго общеказахского съезда, который проходил с 5 по 13 декабря в городе Орынбор, была провозглашена алашская автономия. В газете «Казах» был опубликован проект программы партии «Алаш». Целью партии стало восстановление казахского государства, нивелированного в 18-19 веках, введение института президентства. На съезде были представлены все области и места компактного проживания казахов. В Казахстане сегодня отмечается День таможенной службы. С 1991 года начала свое существование таможенная служба Казахстана, призванная предотвращать вывоз и ввоз контрабандных товаров, иностранной валюты и разных запрещенных грузов.
1995 году Республика Казахстан стала полноправным членом Организации Исламской конференции. Оформление членства Республики Казахстан в этой международной организации, которая объединяет 57 мусульманских государств, включая все арабские и тюркоязычные страны, составляющие треть членов ООН, было нацелено на интеграцию Казахстана в мусульманское сообщество. Участие в Организации Исламской конференции дает возможность многим мусульманским государствам решать свои конкретные экономические, внутри- и внешнеполитические задачи. В этот день, в 2012 году, с субтитрами на английском и казахском языках вышел в прокат фильм «108 часов» о первой казахстанской экспедиции на Южный полюс, которую совершила команда Казахского географического общества. Это достижение было занесено в Книгу рекордов Гиннесса. В 2013 году Национальный банк РК сообщил о выпуске в обращение памятной банкноты номиналом 1000 тенге, посвященной памятнику тюркской письменности Культеген. В 2016 году участникам декабрьских событий 1986 года в городе Алматы вручили медаль «Желтоқсанның отыз жылдығы». Имена борцов за справедливость Кайрата Расхулбекова, Лязат Асанова и Ербола Сапатаева носят улицы в Алматы. В 2019 году всемирно известный казахстанский исполнитель Димаш Кудайберген получил почетное звание «Казахстанның еңбек сіңірген қайраткері». Тоқты. Егер шаршап, денсаулығын сыр бере бастаса, немқұрайлы қарамаңыз, демалыңыз. Қазіргі уақытта демал сізге ауадай қажет. Торпақ, мейірімді болыңыз. Айналыңыздағы адамдарға ақша емес, жылулық сыйлаңыз. Егіздер, мәселелер болса шешіңіз, бірақ түймейде нәрсені түйеде етпеңіз. Достарыңыздың көмегіне сүйеніңіз. Шаян, тағдыр сізге белгі беруі мүмкін, мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Арыстан, ақшылай түсім болуы мүмкін, жеңілдіктерге ұтысқа ие болуыңыз ықтимал. Бекеш, тағдырдан сый күтпеңіз, өз өміріңізді өзіңіз жасаңыз, жақындарыңызға жақсылық жасаңыз. Таразы, желтоқсан айы қызық қуанышқа толы болмақ, эксперименттен қорықпаңыз. Сары шаян, өнбейтін тірліктен шаршасаңызда рухани, әрі шығармашылық қалауыңызға уақыт табыңыз. Мерген, ойын сауық пен шопинг жасауға қолайлы күн, өзіңізге ләззат сыйлаңыз. Тау ешкі, бүгін оңаша болған абзал, көп адаммен араласамын деп шаршап қалмаңыз, кешті тыныш өткізіңіз. Су құйғыш, бүгін әр детальға, ұсақ түйекке назар аударатын күн, маңызды нәрселерді құр жібермеңіз. Балықтар, сүйіктіңізге көбірек көңіл бөліңіз, қиындықтарды бірлесе шешіңіздер. Иә, алтынның ардақты, күмістен салмақты біздің тұрақты теле көрермен. Біз одан әрі эфирімізді жалғастырамыз. Арнамызға жаңадан қосылып жатқан жандар болса, тағы да баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Бүгін біздің арнамызға тағы да кезекті қонақтарымыз келіп отыр. Солармен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Қуат Ағыбайұлы Бейсенбаев, бокстан жаттықтырушы және бұл кісінің шәкірттері Жарқын Шайкен және Ернұр Қасымов келе жатып келген екен. Саят Шайкен және Ернұр Қасымов келе жатыр екен. Қош келдіңіздер жігіттер. Қалдарыңыз қалай? Таңғалып жатып жатыр. Ассалауму алейкум. Қайырлы таң. Біз өзіміз Көкшетаудан боламыз. Балаларды Қажымұқан спорт мектебінде жүрміз. Үшінші мектеп. Балаларды дайындаған 25 жыл болды. Жалпы, Қуатаға, өзіңіз осы боксқа қалай келдіңіз? Жалпы, тарихқа, артқа бір шегінсек. Бокс я с 11 лет
Начал заниматься в городе Степногорск. На тот момент это город был почтовый ящик. Поэтому частые выезды за пределы Казахстана были очень редкими, но все-таки мы выезжали. Свою, ну, скажем так, спортивную деятельность начал в городе Степногорск. Первый мой тренер Парусов Аркадий Сергеевич, я ему очень признателен, благодарен. В дальнейшем он мне также дал путевку, мой отец тоже, Абдрахманулы Бисенбаев. Они меня направили в город Алматы, Казахский институт физической культуры. Там я его заканчивал, Алматы. И после этого начал свою трудовую деятельность в городе Степногорск. Был у истоков спортивного интерната, который сейчас действует в городе Степногорск. В 2006 году я переехал в город Кокшетау и начал уже непосредственно спортивную свою трудовую деятельность уже в спортшколе номер 3 у меня в Хаджимурка. Из тех воспитанников, которые у меня добились наилучших, я скажу, таких результатов, это Шайкен Талат. Помимо этого у меня также были чемпионы Казахстана, это Ахметкали Сартаев, призер спартакиады Казахстана, также у меня был Аубакиров Куаныш. Ну, достаточно много, их много перечислять, можно долго. Ну, хотел бы также представить своих воспитанников. Это один из моих воспитанников, который представляет сейчас семью Шайкен, Саят. Саят. Шайкен, он родной братишка Талата Шайкена, двукратного чемпиона спартакиады народов Казахстана. Талат, Саят на нынешний момент у нас является чемпионом, скажем так, один из моих, одна из моих надежд. Далее у меня здесь рядом со мной сидит Касымов Ернур, также подает надежды. У нас предстоят старты впереди. Будет Мерикеш Супова турнир, посвященный на призы в Красном Яре. Ну, также у нас, конечно же, впереди отбор на чемпионат Казахстана, областной турнир. Ал Саят Ернур, қош келдіңіздер. Жалпы, енді Саят өзіңізден бастайық. Жалпы, сіздің боксқа деген махаббатыңыз қалай ашылды, кім ықпал етті осы жолға келуге? Бірінші мен үлкен ағам келді, Жәкен Рахат Амылжолы. Содан кейін мен орта ағам Жәкен Талғат Амылжолы келді. Соларға қарап, мен боксқа қызығым ашылды. Сол бокспен 10 жасынан басып айналысам. Осы 3 жылдың арағында мен Ақмола облысының чемпионы болдым. Келем бе? Осы памяти тренеров турнир болған. Өзбектер келген. Сол бірінші бойымда өзбекпен шықтым. Оттым. Финалға өтіп бірінші орын алдым. Жалпы енді өзбектердің жанға ағатты келеді ғой. Қалай жеңіске жеттіңіз? Менің сол соперигім мықты болған. Оның удары жақсы болған. Сол есеңгіретіп жердің ме? Да. Ал Ернұр, қош келдіңіз. Өзіңіз туралы айтып өтсеңіз. Сіз қалай боксқа келдіңіз? Жалпы боксқа бару деген ой өзімде туындаған. Сол кезде әкемнен сұрап, әкем мені сол қаламызда Қажымқан деген спорт мектебіне апарған болатын. Осы Бейсебаев Қуат Ағыбайұлы ағайымызда 3,5 жыл бар жүрмін. Осы 3,5 жыл аралығында талай жарыс өткенбіз. Облыс чемпионаты бірінші орын алдық. Міне Саят айтып өткен
бапкерлерді еске алуға өткен турнир. Сол жерде екеуміз төрт жекпе-жек өткізіп, осылай финалға өтіп, бірінші орын алдық. Керемет. Сон барлығы енді қиын болған біз үшін. Сол Қуат ағай, сол Қуат ағайдың арқасында. Да, ну что ж, ребят, я вас поздравляю тоже обоих. В столь юном возрасте быть победителями и призерами республиканских турниров, я думаю, это заслуга и тренера, и ваша тоже, да, в том числе, то, что за, да, вот как вы говорите, 3,5 года тренировок уже такие достойные результаты, и действительно подавать большие надежды на будущее, это действительно прекрасно. Расскажите, пожалуйста, вообще, сколько, вот, например, раз в неделю вы тренируетесь, сколько времени занимают тренировки, как часто, и, может быть, устаете сильно после них? Тренировки у нас проходят 6 дней в неделю, uh-huh. выходные у нас в субботу. Uh-huh. Тренировки у нас, получается, бывают по-разному, смотря от обстоятельств. Но в основном понедельник, среду, пятницу у нас тренировки в 6 вечера, а uh-huh. во вторник, четверг в 4 и в воскресенье в 10 утра. Uh-huh. Жалпы жігіттер, сіздер мектепте оқисыздар, е? Е. Мектептегі оқу мен боксты қатар алып жүру қиындық емес па? Жоқ. Үлгерім қалай жалпы? Мектепте қалай оқисыздар? Жақсы. Айтайыңыз. Мен еші адам өзі қаласа, оның үлгерім жақсы болады. Үлгерім жақсы болады, е? Күнделікті ені неше сағат арнайсыздар боксқа, тренировка? Сағат 6-дан 8-ге дейін тренировка болады. Сол 2 сағат. Жалпы енді біздің Көкшетау қаласынан бөлек қандай қалаларға бардыңыздар, қандай чемпионаттарға қатыстыңыздар? Олар туралы айтсаңыздар, қандай бір қызықты оқиғалар болды, қандай қызықты қарсыластар болды? Біз Көкшетаудан басқа, жалпы облысымыздан басқа, Түркістан, Тараз, және де одан басқа қалаларға барған болатынбыз. Соңғы біз Тараз қаласында оқу жаттығу сборларында болдық. Сол кезде біз Тараздың балаларымен парада тұрып, олар қалай істейтінін біліп алып, сол алдағы жарыстар алдында соған барып келдік. Сіз Саят? Мен Светлогорск қаласында Камышева деген турнир болған. Сонда үшінші орын алдым. Және Ернұр айтқандай Тараз қаласына бардық, спарринг парға тұрдық, сол опыт жинадық, сол Таразға барып келдік. Иә, Қуат аға, осындай шәкірттеріңіз бар, сіз бақытты шығарсыз, е? Иә, мен бақыттымын. Солай айтса болады. Екі баламды кандидат мастера спорта болады. О, керемет. Енді самая первая ступень спортивной карьеры, я считаю, и не думаю, что на этом мы будем останавливаться. Алла жаса, енді біздің алдымызда Қазақстан болады, чемпионат Қазақстана. Соған дайындалдық, істейміз. Я надеюсь на то, что ребята не подкачают. Все турниры, которые мы их проходили вместе, совместно. Это наш общий багаж, который мы несем вместе. Тандем, надеюсь, наш будет продолжать работать. Вам рахмет за то, что пригласили. Yeah. Хочу поздравить всех кашетавцев, казахстанцев с предстоящим праздником, праздником независимости. Один из значимых, если не сказать даже самый значимый праздник yeah. нашего общества. Поэтому вас всех поздравляю. Қазақстанцев тоже поздравляю. Рахмет вам. Я, жігіттер, мына жерде қаншама медальдар алып келіп, сіздер өздеріңізбен бірге осы медальдар туралы айтсаңыздар, қандай жолмен келді бұл медальдар? Осы медальдар бізге оңай емес. Күні бойы біз тренировка жасап, осы ағайымыз ойындап, ата-анамыз ойындап, талай жұмыс жасағанбыз. Осы медаль бізге жайдан жай келген жоқ. Енді мысалы, әр боксшының өзінің кумирі болады, е? Белгілі бір үлкен бір
бокс саласындағы бір керемет бір адамға еліктейді. Соның техникасын үйренеді. Сіздердің Саят Ернұр кім көмірлеріңіз жалпы? Біздің қалымызда Темтар Жүсіп деген 48 килограммдағы сол боксшылар. Соның техникасын мықты. Сол үйренеді жатып. Сізге Ернұр? Маған жалпы Геннадий Головкин ұнайды, себебі оның жұдырығы мықты. Және де оның осы жекпе-жек кезіндегі стилі маған ұнайды. Я жінерге осындай балалардың өзге шетелдік емес, осы Қазақстанның боксшысына еліктеушісі соны көмір ретінде санауы өте бір орынды, өте бір керемет тарихи сәт екен. Жалпы енді сіздер де бізде қаншама телекөрермен көріп отырған жігіттер, елге деген ыстық лебіз тілектеріңіз болса, ата-аналарыңызға сәлем жолдақ бойыға болады, достарыңызға біздің үшінші камераға қарап, кезекпен жолдасаңыздар. Ал, Ернұр, өзіңізден бастайық. Мам, пап, сәлем. Аха. Ал, сәлем. Сәлем. Анаға, өзіңіз бірдеңе дейіңіз. Хочу передать привет сложившиеся обстоятельства своей семье. Рахмет огромный за поддержку. Ботагөз, Нуриеуша, мама наша, Ескерген Шайкинова. Всем вам огромный салем, рахмет вам за то, что вы рядом, за то, что поддерживаете. Сіздерге көп рахмет, осылай арнайы уақыттарыңызды беріп, арнамызға келіп, осылай сұхбат бергендеріңізге. Бұйырса тек қана медальдарыңыз көбейе берсін дегіміз келеді. Қазақстан чемпионаты, одан кейін Азия, әлем чемпионаттарынан көре, Қазақстанның көк туын желбірететін мықты боксшылардың қатарынан болуға тілектеспіз. Бұйырса енді кез келген әлем чемпионатына барған кезде көбінесе қазақтар өзбек балуандарымен бокстасып жатады. Сондықтан да сол өзбектерден асып сөтіндей жаңағындай мықты қазақтың көк туын желбіретіп, алтынды жұлып алатындай деңгейдегі боксшылар болуға тілектеспін. Аға, өзіңіздің шәкірттеріңіз көбейе берсін. Әлі де осылай қартаймай, сол кісілерді дайындап, шаршадаңға шығара берін дегіміз келеді. Ернұр, Саят, болашақтарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Ата-аналарыңызға, елге бізді атымыздан сәлем айта барыңыздар. Да, спасибо вам большое, что присоединились к нам. Спасибо за интересную беседу. Желаю больших успехов в дальнейшем, много побед. Пусть тренировки приносят только такие хорошие результаты. Прославляйте, ребята, Акмолинскую область на высоких уровнях. Действительно, мы будем только очень рады, если через много лет, через несколько лет следующее поколение таких вот юных спортсменов будет уже называть Ернура и Саята как своих кумиров, таких хороших боксеров, на которых стоит равняться. Спасибо вам большое, что присоединились к нам сегодня. Вам рахмет огромный. Мы в этой студии уже не первый раз. Я в этой студии был 4 года назад, когда мы вернулись с Талатом Шайкиным, моим воспитанником, с юношеской Олимпиады, где он завоевал серебро Олимпиады, уже будучи чемпионом Азии. Поэтому я думаю, эту традицию мы постараемся продолжить. И вам огромный рахмет за то, что пригласили. И еще раз хочу поблагодарить вас и всю вашу команду. Рахмет. Рахмет огромный. Құрметті телекөрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Ал дәл қазір әріптестеріміздің дайындаған керемет бір айдарына назар аударайық. Ен салу. Малдың құлағын тіліп, немесе оны ойып, елгі ен салады. Ол малын табу жоғалып, басқа малдармен араласып кетсе, тану үшін жасалады. Енді әр құлақтың алды артына алмастыра салу арқылы мынандай түрлерін жасайды. Тілік ен, бұрыш ен, кез ен, қиық ен, құмырсқай ен, тесік ен, және тағы басқалары. Ерулік беру. Ауылға басқа жақтан бір үй көшіп келсе, бауырларының бірі туған туыстарына жапсырлас келіп қонса, көрші көлемі немесе жақындары жаңа үйге ерулік деп ас пісіреді. Табақ тартып қонағасы береді. Бұл салтты ерулік деп атайды. Осылайша қазақтар танысын, танымасын, бір-бірін бөтенсімей өз ортасына тарта білген. Жол беру. Қазақта үлкен адам келе жатқанында алдын кесіп өтпейді, оған жол береді. Үйге кіргенінде орнынан тұрып, төрге отырғызады. Аң аулағанда да жас үлкен адам бірінші болып оқ шығарады. Олжаның алғашқысын емдейді. Алыстан келген қонаққа да, қызметі мен шені үлкен адамдарға да әр істе жол береді. Мұның бәрі қазақтың дәстүрлі әдет-ғұрыптарындағы этикалық жоралғы болып саналады.
Одинокая и успешная карьеристка Анара пытается наладить свою личную жизнь в попытках найти того самого единственного и неповторимого. Она сталкивается с различными проблемами и прибегает к помощи специалиста. Лаборатории по производству идеальных парней ей предлагают создать того, кого она сама пожелает. Перепробовав все предложенные методы, она впадает в отчаяние и думает, что все потеряно. Сможет ли Анара найти того самого и обрести счастье? Фильм «Лаборатория счастья» режиссера Виктора Демьянюка. Главные актеры Жанель Макажан, Айдар Кулов, Даурен, Хабибулин, Рауф в фильме «Лаборатория счастья». Фильм снимался в Алматы и Алматинской области. Для режиссера «Лаборатория счастья» стал дебютной картиной в полном метре. До этого он занимался съемкой музыкальных и рекламных видеороликов. Озын көйлектер силуэтті айтарлықтай созады және көбінесе белге назар аударады. Бұл опция мектеп бітіру кешінде де туған күннің немесе үйлену тойының мерей тойына арналған мерекелік кеште де жақсы көрінеді. Ең бастысы дұрыс стилді таңдау. Қысқа көйлек аяқтың ұзындығын көрнекті түрде арттырады. Әсіресе өкшесі бар аяқ киімді дұрыс таңдасаңыз. Әрине, бұл опцияны таңдау жылы маусымға жақсырақ. Бірақ тіпті суықта сіз оны тізеден жоғары етікпен де киіп, көріністі жаппай сырт киіммен толықтыра аласыз. Бұл маусымдағы аяқ киімнің ең сәнді түстері карамель мұз кәмпиттерінің түстері. Бұл маусымның ең тәтті тренді десе де болады. Бұндай аяқ киімді ақшыл-ақшыл түсті киіммен киген дұрыс. Алайда киімнің аяқ киіммен түстес болғаны маңызды емес. Романтикаға берілгіш жандарға ашық аяқ киім, алпысық қыздарға сәнді қайықша туфли сай келеді. Бұл маусымда спорттық аяқ киімге ұқсаған бәтеңкелер де сәнде болмақ. Олардың арасында түстері жарқын, үлкен бауы, дөрекі, ілгегі барлар ерекше әсем көрінеді. Ондай аяқ киімді тек спорттық киіммен киюге болады, себебі басқа киім түрлерімен аяғыңыз тым дөрекі көрінеді. Танцетка өкшесіндегі кроссовкалар бар назарды тобығыңызға аудартады, жіңішке тобықты одан әрі нәзік қылып көрсетеді. Көктемде питон аюының сұр, қызыл, жасыл, қоңыр түстері сәнде болады. Питон аюлы аяқ киімді іскер әйелдерге ұсынса болады, себебі ол нәзік көйлектерге қарағанда іскер костюммен жақсы жарасады. Әрине, бұндай аяқ киімнің өкшелі болғаны дұрыс, алайда дәрігерлердің кеңесі 3-4 сантиметрлік өкше екенін ұмытпағаныңыз жөн. Металл жылтыры өзіне назар аудармай қоймасы анық, сондықтан да күміс жылтырмен еліктірген аяқ киімнің дизайны мейлінше жеңіл болуы керек. Кәдімгі ашық аяқ киім не қайықша модельдері осындай түске сәйкес болады. Ерекше жылтырына қарамастан, мұндай түстегі аяқ киім нәзік көйлектерге де жараса кетеді. Алайда бұндай туфлилердің өкшесі жіңішке әрі биік болуы керек, ол аяғыңызды әсем қылып көрсетеді. Осындай туфлилердің әркез сәнде болғаны белгілі. Өкшенің ұзындығы қандай болса да, маңыздысы аяқ киімнің ұшы үшкір болғаны жөн. Мұндай аяқ киім тар белдемшемен не көйлектермен киген дұрыс. Сондай ақ оларды түрлі түсті шалбарлармен кисе де болады. Бұндай туфли табаныңызды ұзартып көрсетеді. Қысқа сапты сөмке жаздан бері сәннен шығар емес. Мұндай түрлі сөмке әмбебап, ол күздегі қалың шалбармен, белдемшемен, пальтомен жақсы жарасады. Металлик түстес аксессуарлардың өзектілігі осымен бірнеше маусым сақталуда. Сондықтан сізде де осындай бір жалтыр сөмке болғаны дұрыс. Ол кешкі отырыстар мен салтанатты кештер кезінде бейнеңіздің сәніне айналады. Портфоль пішінді ұзын сапты сөмке де осымен бірнеше маусым трендте. Бұл сөмкені іші үлкен, ұзын сабы тағуға ыңғайлы. Ал түстерінің ассортименті әр сәнқой қызды қуантады. Иә, құрметті телекөрермен, арнамызға жаңадан қосылып жатқан жандар болса, тағы да баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Жаңа ғана біздің арнамызда керемет боксшылардың бір қатары болды. Иә, ол жерде және де Қуат Ағыбайұлы болды тренер. Сол кісіні бұл жерде Қасымов Ернұрдың әкесі құттықтап жатыр екен. Міне, арнамызға WhatsApp-ымызға жазып жіберді. Баласының қалай дайындап жатқанын, қандай жолға барып жатқанын, сондықтан осындай елдің қарғысын емес, алғысын алған адамдар жасай берсін дегіміз келеді. Ал енді бүгін арнамызға тағы да кезекті сол Қуат Ағыбайұлының шәкірттері келіп отыр. Солармен танысуға рұқсат етіңіздер. Біздің арнамызда Жарқын Шайкен және де Мансұр Салық келіп отыр екен. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Уағалейкумассалам. Жақсы? Жақсы. Ал енді Жарқын Шайкен жаңа Шайкен әулеті туралы айтып өтті. Жалпы кімнен бастағаны, қалай бастағаны өзіңіз туралы айтсаңыз, сіз қалай боксқа келдіңіз? Мен боксқа өзімнің қалай айтсам, өзімнің желаниеммен келдім. Басында ағам
жарыстарға барып, қалайтсам, бірінші орындар алып, мен соған құштарланып, мен де боксқа барым келді. Солай, мен Қажымқан спорт комплексіне еліп, Қуат Ағыбайұлына, тренеріне. Қазір қанша жыл болды осы бокста жүргеніңіз? Бокста жүргеніме 5 жыл болды. 5 жыл болды? Yeah. Сол 5 жылдың арасында мен спорт шеберіне үміткер атандым. Керемет. Ол да бір жетістік. Қандай жарыстарға қатыстыңыз? Жарыстар туралы айтсаңыз бір, қызықты оқиғалар туралы, қарсыластарыңыз туралы. Қандай өңірлерде болдыңыз? Жарыстар туралы айта кетсем, міне бір жұма бұрын мен Қазақстан Республика чемпионатынан келдім. Осы Қазақстан Республика чемпионатында Орал қаласында өтті. Сол Орал қаласында мен үшінші орын иегері атандым. Құттықтаймыз. Рахмет. Қазақстан Республика чемпионаты өте мықты деңгейде өтті деп ойлаймын. Қарсыластар өте мықты болды. Әр ауданнан, әр қаладан бірінші номерлер келді. Қандай, қай өңірдің қарсыластары бірінші, екінші орынды алып кетті? Сізге үшінші орын алып қалды. Бірінші орын иегері Жетісу облысынан болды, Талдықорған қаласынан. Ол бала мықты еді, бірақ өкінішке қарай мен оған ұтылып қалдым. Не себеп бұл ұтылып қалуыңызға? Не жетіспей қалды? Мотивация ма, сенімділік па, техника ма, жаттығу аз болып қалды ма? Білмеймін, біз сол жарыстың алдында екі жұмыс бар өтті. Осы сборда физикалық, техникалық түрде дайын болдық. Менің ойымша маған... Сәттілік жетіспеді ме? Бір кішкене выносливость дегенде жетпеді. Солай шығар. Ал, Мансұр, сау, қош келдіңіз. Сіз қалай боксқа келдіңіз? Я хотел стать чемпионом мира и сказал, что хочу заниматься боксом. И он отвел меня к Қуат Ағыбайұлы. Әкеңіз ба? Иә. Сосын, неше жыл болды бокспен айналысып жүргеніңіз? 3 жыл. 3 жыл болды қалды. Енді сіз өзіңіздің жарыстар туралы, қай жерге бардыңыз, қарсыластарыңыз туралы айтсаңыз? Мен Түркістанға бардым, содан екінші орын алдым. Және турнир Камышова болды. Бірінші орын алдым. Сосын мен облыста бірінші орын алдым. Және мен тағы да Шу қаласына бардым. Таразға, спорға бардым. Және Степногорск қаласына бардым. Барлық жерден бірінші орын алдыңыз? Жоқ. Отылған кездеріңіз болды ма? Иә, болды. Что ж, даже с такой вот подготовкой, как вы говорите, да, не хватило выносливости, жарко, но на первое место, но все-таки это бронзовая медаль, и это действительно такой хороший приз. И я думаю, что с подготовкой, да, теперь уже, может быть, поняли, над чем надо работать, и в будущем желаю вам больших-больших достижений, побольше золотых медалей вам обоим. А я заметила, что много сегодня говорят о тренировочных сборах. Расскажите, пожалуйста, как часто, может быть, вы ездите и в каких обычно местах, может быть, есть ли международные сборы, или вы по Казахстану в основном собираетесь? В основном по Казахстану. Предстоящие будут сборы национальной сборной Казахстан. Вот, я занял 3-е место и попал туда. Надеюсь, поеду на эти сборы. Эти сборы будут в Алмате перед турниром сильнейших в Таразе. Сборы проходят есть как УФП, и есть как спарринги. Эти сборы, думаю, что будут как спарринги, потому что мы готовимся к соревнованиям. То есть в основном сборы – это подготовка к соревнованиям? Или бывает просто как… обычно в ходе тренировок обычные сборы, как именно проходят, расскажите? Бывает и перед соревнованиями подготовки, и бывает просто как… как сказать, лечебно-восстановительный сбор. Вот такие вот. Какие, может быть, самые интересные или самые большие сборы, на которых вам вот за эти 3 года или там 6 лет удалось побывать? Вот летом был на сборах в Шалкаре. С Акмолинской области мы были с молодежью.
На этих сборах мы часто ходили в горы, бегали, тренировались. Помимо тренировок играли в футбол, баскетбол, плавали на озере. Ну, отдыхали, как имеется в виду. Да, ну то есть и тренировки, как вы говорите, да. На выносливость, и отдельно, и отдых тоже, да, очень-очень интересно. Я шыны керек. Енді жарқын, сіз Дархан Салиевич туралы білесіз бе? Иә. Сол кісі мені жазып жатыр, Шайкен Жарқын менің шәкіртімнің бірі. Ағайға тапсырған сәлемменен спортшыларға сәттілік дейді. Яғни сіздің алғашқы жаттықтырушыңыз сонда Дархан мырза ма? Иә, менің бірінші тренерім Касымов Дархан Салиевич. Басында мен рукопашқа келгем. Сол ағайдың астында тренировка жасадым. Түсінікті. Енді сіздер мектепте оқисыздар, қателеспесем, иә? Иә. Нешінші сынып? Мен 11-ші сынып. 11-ші сынып. Бұйырса, енді 11-ші сынып бітіргеннен кейін Архан қандай не болашақ Архан? Арман қандай мамандыққа түсу бар? Жалпы осы спортпен байланыстырасыз ба, әлде басқа мамандыққа барасыз ба? Мен сол спортпен байланыстыратын шығармын. Шоқан Уәлиханов атындағы дене шынықтыру мұғаліміне баратын шығармын. Сіз, Мансур? Ну, я еще не думал, на кого поступать буду. Енді арнамызға мынандай керемет медальдар алып келіпсіздер, иә? Осы медальдар туралы айтсаңыздар, қандай жолмен келді, қайдан алдыңыздар? Кеуделеріңізде де медальдар тұр екен. Бұл медальдар қалай айтсам, біздің кровью поту дейді ғой, солай келіп қан мен термен келді. Осы медальдарды алу үшін біз қаншама еңбектендік, сол жемістерімізді көріп жатырмыз. Енді сіздердің әр боксшының өзінің кумирі болады, бағанағы да жігіттерге қойдық. Жалпы сіздердің кумирларыңыз кім? Жалпы кімге еліктейсіздер? Оның техникасы, оның жұдырықтасуы деген сияқты? Білмеймін, мен басында телевизордан Бекзат Сатарханов біздің бірінші чемпион олимпиадамызды көріп, сонымен соның боксын көріп құштарланып, соған еріккім келді. Содан? Сол оның жеңісіне қызығып, мен де жеңіп, чемпион олимпиада болғым келеді. Керемет. Сіз, Мансур, сізде бар ма кумир? Я Серік Сәпиев. Серік Сәпиев, керемет. Ну, я смотрел видео, как он боксировал. Ну, отец смотрел, я за ним тоже смотрел. И мне понравилась его техника, как он боксирует. Бұйырса, жігіттер, сіздерінде сондай керемет деңгейде Қазақстанның намысын қорғайтын әлемдік деңгейдегі боксшылар болуына тілектеспіз. Бұйырса, енді алдағы чемпионаттар туралы, жоспарларыңыз туралы айтсаңыздар. Қандай чемпионаттар бар алдағы уақытта? Өздеріңіз жеке жоспар, командалық жоспар? Сол айтып кеткенде, сол сбордан кейін сол Таразда болатын турнир сілтеме шықты. Сонда жұдырықтасып, бірінші орын иегері атануға тілектеспіз. Керемет. Ну, у меня будет Степногорский турнир. И в мае будет турнир у нас в городе Республиканский. Ну, на такой домашней арене нужно будет защищать честь Кокшетау. Желаю вам в этом только таких больших тоже побед. Ну и да, таких, чтобы тренировки, зимние тренировки, не знаю, отличаются ли они чем-то от летних, правда, чтобы, ну так, подготовили вас тоже очень хорошо, и чтобы, ну и ваш тренер, и вы показывали всегда только хорошие, высокие результаты. Енді сіздерді бізде біраз телегурмен көріп отыр, ақмолалықтар, көкшетаулықтар, ата-аналарыңыз, туған-туысқан ағайын-туыс, бауырларыңыз. Бұрынғы болсын, қазіргі болсын, өздеріңіздің жаттықтырушыларыңыз көріп отыр. Соларға бір ыстық лебіз тілектеріңіз болса, сәлемдеме болса, біздің үшінші камера қарап, кезекпен жолдасаңыздар. Бүгінгі күнмен, бүгін менің әжемнің туған күні еді. Сол әжемнің туған күнін құттықтаймын сізді. Сізге тек бар жақсылықты тілеймін. Ата-анама сәлем жолдаймын. Сол болды.
Я хочу передать, ну, передать привет своим родителям и своему брату. Привет, Рани. Әжеңіздің туған күні тағы да қайырлы құтты болсын. Біздің атымыздан сәлем айта барыңыздар. Енді осылай арнайы уақыттарыңызды бөліп, біздің арнамызға келіп сұхбат бергендеріңізге сіздерге көптен көп рахмет жігіттер. Тек қана алдағы уақытта биік-биік белестерді бағындырып, керемет асуларға жетуге тілектеспіз. Осында медальдарыңызға, кеуделеріңіз медальдарға тола берсін. Жеңісе сәттеріңіз көп болсын. Бұйырса, сол Серік Сәпиев, Бекзат Саттарханов сияқты әлемдік додада, әлемдік рингте бокс асатын керемет деңгейдегі жұдырықтасатын өнер иесі болуға тілектеспіз. Қазақстанның көк туын желбіретіп, әнұран шырқататын деңгейге жетіңіздер, намысты қолдан бермеңіздер дегім келеді. Бұйырса, жаңа Қуат Ағыбайұлы сияқты кейін шәкірт тәрбиелейтін болыңыздар, сол жолға жетіңіздер, ата-аналар заман болсын, өздеріңіз заман болыңыздар. Бұйырса, мамандық таңдап, кейін жар таңдаудан қателеспей, осылай аман-есен жүре беріңіздер. Да, я тоже вам желаю только таких больших, высоких успехов. Пусть тренировки проходят хорошо, пусть соревнования проходят еще лучше. Прославляйте, да, Казахстан, всю страну и в целом наш регион на таких высоких уровнях. И тоже вам хочу пожелать, пусть в дальнейшем следующее уже поколение юных спортсменов посмотрит на вас, как на своих кумиров, и расскажет в какой-нибудь передаче о том, что вот Мансур и Жаркан вдохновили их прийти на бокс и тоже становиться чемпионами. Спасибо большое, что уделили нам время, что пришли и рассказали о себе. Думаю, нашим зрителям было интересно это услышать. Я құрметті телекөрермен, бүгін біз бір сағат бойы бокс туралы, бокстың айналасындағы жағдай туралы, біздің болашақ чемпиондарымыз туралы әңгіме өрбіттік. Арнамызды көрген жандардың барына көптен көп рахмет. Мына бізге берілген бір сағат көлемінде көзді ашып жұмғанша өте шықты. Уақыттан асқан жүйрік жоқ, уақыттан асқан билік жоқ деп Алмас Темірбай ағамыз жырлағандай, уақытымызда біраз жерге таяп қалды. Құрметті телекөрермен, күндеріңіз тек қана сәтті болсын, табысты болсын, берекелі болсын, жылы киініп жүріңіздер. Келесі кездескенше аман болыңыздар, сау болыңыздар. Әрдайым күліп ойнап, жадырап, жайнап, жарқырап жүре беріңіздер. Көкше тел арнасы, Көкше нұры әрдайым қосулы болсын. Да, к сожалению, нам уже пора прощаться. С вами наши дорогие телезрители. Время нашей передачи подошло к концу. Надеемся, что за прошедший час вам было интересно послушать беседу с нашими сегодняшними гостями, насладиться нашей музыкой и посмотреть рубрики уже через 24 часа завтра утром. Программа «Көкше нұры» снова будет готова встретить вас и начать завтрашний день вместе с вами. А пока что мы прощаемся. До скорых встреч.
біздің әндерінен көңіліме күй табам. Жігітсіз сауалған беттен қайтпайтын барамыса, ел білетін ұзар тұлайық Қазақстанда ұқса. Шешесіне қарап тұрып, қыз алу жүт бұл қазақ. Әкеміз бездертеп жүрген бұл жігіттің барысы. Жағалауын қарт кәспейдің жаңын аяқ кешебе. Айтқан Фаридадан, Фариданың несіген. Отын соққан қартыз бейдің, жағалауы қонмай ма? Сол түсікті теңіз жоқ деп, сері жігіт мұңай ма? Теңіз жақты өскен қыздың, терең болар жүрегі. Жүрегімнің ең түбіне, жету сізге оңай ма? Жүрегімнің ең түбіне, жету сізге оңай ма? Кете берсім өте